Армысыз көрермен, бірінші Қарағанды телеарнасында жаналықтар студияда Айнұр Азаматқызы. Алдымен аңдатпа. Тағы да антирекорд. Өткен тәулікте Қарағанды облысында коронавирустық инфекциямен 794 науқас тіркелді. Қарағандтағы зағип балаларға арналған мектеп жұмысын тоқтатты. Интернат ғимараты апатты деп танылды. Қарағанды облысында 3000-ға жуық тұрғын үй тұрмыстық газ тұтынады. Желілер сервистік компанияның сенімгерлік басқаруына беріледі. Тағы да антирекорд. Өткен тәулікте Қарағанды облысында коронавирустық инфекциямен 794 науқас тіркелді. 23 шілдедегі жағдай бойынша облыста ковидпен ауырып жатқандар саны 50838-ді құрайды. Қарағанды облысында 100 мың тұрғынға шаққандағы ауру деңгейі 3568-ді құрады. Оның ішінде симптомдары бар науқастар 70%-дан жоғары. Симптомсыз вирусты тасымалдаушылар 29%. COVID-19 пандемиясын ауыздықтау үшін бүкіл әлемде жаппай вакцинациялау науқаны басталды. Дәрігерлер вакцина ағзаны белгілі бір вируспен немесе бактериямен күресуге дайындайды дейді. Бұл біздің иммундық жүйемізді біріншіден инфекцияны тануға, екіншіден қалай күресуге болатындығын білу үшін антиденелер шығаруға мәжбүр етеді. Билік әр азамат үшін дұрыс шешім қабылдауы керектігін айтады. Осыған байланысты ересек тұрғындардың көп бөлігін вакцинациялау ұсынылады. Денсаулығына байланысты қарсы көрсетілімдері барларды қоспағанда. Иммунитетті қалыптастыру үшін халықтың 65%-дан 70%-на дейін вакцинациялау керек. Бұл коронавирусты жеңудің негізгі шарты. Коронавирус індетімен ауырған қарағандылықтар дерттің қалай әсер ететінін айтып берді. Олардың саны күн сайын артуына байланысты өнірімізде шектеу шаралары күшейтілді. Ал диагноз анықталған науқастар жайындағы ақпарат тілші бейне материалында. Соңғы бірнеше аптада Ержан Қуатбеков инфаркты да коронавирусты да басынан өткерді. Қарағандылық дәрігерлердің арқасында бүгін ол тезірек жазылып үйіне қайтамын деп мәз. Өткен оқиғадан кейін Ержан екпеде міндетті түрде вакцина аламын деп уәде берді. Себебі ол осы ауруханада тағы болғысы келмейді. Повторный результат ПЦР-тестін тағы не шықты менен? Положительный шықты. Ол где-то 10 күннен кейін ба, уже жақсы болып қалған екен. Сол себепті мен сразу уже кеудем ауырып, жүрегім ауырып, жаңағы инфаркт выявляется еді да. Осы кардиологиялық центрде осында Қарағанды. Мамандардың айтуынша бүгінде жүкті әйелдерде коронавируспен ауырып жатқан көрінеді. Дегенмен аурудың алдын алу мақсатында барлығы жұмыла кірісіп, бар жағдайын жасап жатыр. Соның ішінде жайремдік азамат қарағандылық дәрігерлерге өз ризашылығын білдірді. Жаман емес, жақсы отыр дәрігерлер. Условиясы жақсы, питаниясы бәрі жақсы. Енді система қолдарын уақытылы беріп жатыр. Жаман емес, қазір жақсы болдым. Соңғы мәліметтер бойынша Қарағанды облысында ауру саны 47953 адамды құрады. Біздің аймақ елдегі ең қайғылы динамиканың бірін бастан кешіп отыр. Осыған байланысты шектеу шаралары күшейтілді. Дәрігерлер қала тұрғындарына мереке және демалыс күндері үйде болуды ескертеді. Азаматтардың сақтығы мен ұқыптылығы бүгінде бұрынғыдан да маңызды. Кеше қаламызда екі бірдей жол апаты орын алды. Оның бірінде екі жасөспірім қыз ауыр жарақат алды. Полицияның айтуынша Lexus автокөлігінің жүргізушісі жаяу жүргіншілер жолында екі адамды қағып кеткен. Оқиға салдарынан 13 және 14 жастағы қыз балалар медицина мекемесіне жеткізілді. Екінші жол апаты араға 2 сағат салып Бұқар Жырау даңғылында жол апаты болды. BMW автокөлігінің жүргізушісі көлікті игере алмай қарама-қарсы жолға шығып Nexia Ravon автокөлігіне соғылады. Ал екінші автокөлік Chevrolet Cobalt-қа келіп соғылады. Жол апаты салдарынан автокөлік жүргізушілері жеңіл жарақат алды. Аталған факт бойынша сараптама тағайындалып, содан кейін шешім шығатын болады, деп хабарлады Қарағанды облысы жол полициясының баспасөз қызметі. Қарағандыдағы зағип балаларға арналған мектеп жұмысын тоқтатты. Интернат ғимараты апатты деп танылды. Пайдалануға берілген күннен бастап 4 жылға жуық уақыт өтті. Ал ғимарат қазірдің өзінде қирап жатыр. Толығырақ келесі бейне материалда. Зағип балаларға арналған мектеп-интернат ғимаратының жағдайы қала тұрғындарын алаңдатуда. Оқушылардың ата-аналары электр қуатының үзілуіне, шатырдан судың ағып кетуіне, баспалдақтың қолайсыз қоршауларына, олар көру қабілеті бұзылған балаларға сәйкес келмейтіндігіне шағымданады. Жақында сот ғимараттың тозығы жеткендігі анықталғандықтан мектептің жұмысын тоқтатты. Мектеп сөзбе-сөз қирап жатыр. В опасном состоянии находится кровля здания.
Ғимараттың шатыры, мәжіліс залы, жаттығу залы, оқу сыныптары және кейбір жатақхана орналасқан жетекші блок қауіпті жағдайда. Ғимаратта үлкен жарықтар анықталды. Ғимарат балалардың өмірі мен денсаулығына және барлық қызметкерлерге қауіпті. Ең бастысы соттың ғимарат аумағына кез келген адамның келуіне тыйым салуы жөнінде соттың шешімі шығарылды. Мектеп салынғанына 4 жыл болғанымен, ол қазірдің өзінде жарамсыз болып қалды. Қазір мектеп-интернаттың басшылығы 100 оқушы мен педагогикалық құрамды қайда жинау керектігін ойластыруда. Жөндеу жұмыстары аяқталып, қауіпсізді жағдай деп танылып, анықталған кезде біз қайтып келеміз деген енді ойдамыз. Бұл құрылыс жағынан аса көп затты біле қоймайын, бірақ та көзбен қараған кезде әрине жақсылап адамгершілікпен қарап дұрыс істеу керек еді. Бұл жай балалар емес, мүгедектердің арнайы мектеп-интернаты болғаннан кейін бүкіл жағдай жасалу керек еді. Өкінішке орай енді осындай жағдайға тап болдық, оның барлығы шешіледі деген үміттеміз. Бұл нысанның құрылысына 1,5 миллиард теңге бөлінді. Кепілдік мерзімі аяқталды, бірақ мердігер жазасыз қалмайды. Білім басқармасы әзірлеуші қаржылық жауапкершілікте болатынын айтты. Айнұр Шалғымбай, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысында 3000-ға жуық тұрғын үй тұрмыстық газ тұтынады. Желілер сервистік компанияның сенімгерлік басқаруына беріледі. Табиғи монополияларды реттеу комитетінің төрағасы Асан Дарбаев жұмыс сапары барысында газдандырудың алдын ала тарифтері мен шарттары туралы айтты. Қарағанды, Жезқазған және Теміртау қалаларындағы 3000-ға жуық тұтынушы Сарыарқа газ магистралінен бірінші болып газ алады. Осыған орай Асан Дарбаев жобаның барысымен танысты. Отандық көгілдір отынның тарифі әлі белгіленбеген. Енді желілер сервистік компанияның сенімгерлік басқаруына беріледі. Сам тариф тоже состоит из ряда частей. Біз үлкен жұмыс атқарылғанын көріп отырмыз. Бірінші кезең аяқталуға жақын. Тамыз айында біздің департаментке тарифті бекітуге өтінім беріледі деп күтеміз. Алдын ала көпшілік тыңдаулар өтеді. Барлық тараптардың мүдделері ескерілетін болады. Қазан айының басына дейін облыс бойынша газдың түпкілікті құны анықталады деп ойлаймын. Болжам бойынша газдың текше метрінің бағасы 40-тан 45 теңгеге дейін болады. Дәл осындай тариф Елордада орнатылған табиғи монополияларды реттеу комитетінің басшысына газ тарату пункттері көрсетілді. Ол газ қазірдің өзінде жеке үйлерге жеткізілген облыс орталығының Михайлов ауданында болып қайтты. От жағу деген көпшілік қоныстар тұрады пенсиядағы. Оны үйге кіргізеді, қыста қайта шығарады. Газ құбырын орнату айтарлықтай шығындарды талап ететіні рас. Осы тұста Михайловка ауданының тұрғындары газдың келгеніне қуанғанымен қаржылық жағдайы алаңдатып отырғанын жасырмады. Олар арнайы бөліп төлеу жүйесінің іске қосылғанын қалайды. Алаңдатып отырған тариф, сосын установкасы қанша болады? Ол 300 мыңнан кем болмайды, мен сұрастырып отырмын. Оны жаңанды кредитке апармыштысы шерез банкым сау үшін. Ол жақсы олар еді. Ай сайын төліп 1-2 жылда. Ол бірінші жыл емес қой төліп жүргеніз нәрселер. Ол қалыққа сиімді олар еді. Қарағанды облысын газдандыру жобасы 2035 жылға дейін есептелген. Қарағанды бойынша 30 мыңға жуық үйді қамтитын 16 іске қосу кешені жоспарланған. Яғни Теміртауда 8, Жезқазғанда 6-ауы қарастырылған. Шахтинск, Жаңарқа және Асакаров аудандарын газдандыру бойынша жобалар әзірленді. Ал Қаражал, Жәйрем кенті, Бұқаржау және Шет аудандары үшін жобалық сметалық жобаларды дайындалуда. Биыл Саран қаласында газ құбырының құрылысы басталды. Қарағандыда ауылдық округ әкімдері сайлауында тәуелсіз бақылау жүзеге асырылады. Ағымдағы жылдың 25 шілдесінде тікелей сайлау арқылы 75 ауылдық округте әкімдер сайланады. Сайлау процесін байқау үшін партиялық емес байқау орталығы Республикалық қоғамдық бірлестігінің Қарағанды облыстық филиалы 500-ге жуық тәуелсіз байқаушыны даярлауда. Елімізде тұңғыш рет ауылдық округ әкімдерінің сайлауы өтеді.
Осы орайда сайлау процесінің ашықтығы мен заңдылығын байқау үшін елімізде партиялық емес байқау орталығы құрылып, жұмысын жолға қоюда. Аталмыш орталық атынан біздің өңірімізде 500-ге жуық байқаушы арнайы оқытудан өтіп жатыр. Мақсатымыз алдағы сайлаудың ашық, заңға сәйкес өтуіне өз үлесімізді қосу дейді. Партиялық емес байқау орталығы Республикалық қоғамдық бірлестігінің Қарағанды облыстық филиалының төрағасы Сұлтан Шаймағанбет. Қайырлы күн, құрметті бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері. Баршамызға белгілі, Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев былтырғы жолдауында ауыл әкімдерін тікелей сайлау жөнінде бастаманы көтерген болатын. Жалпы қазіргі кезде байқаушылар арнайы оқытудан өтіп, сайлау үдерістеріне қатысты білімін шыңдауда. Жалпы партиялық емес байқау орталығының қызметі сайлауды, оның ішінде сайлау учаскелерінде байқау мен мониторинг жүргізу арқылы сайлау процесіне жүйелі түрде қатысуға бағытталған. Сайлаудың заңды өтуін қадағалау мақсатында республикалық деңгейде партиялық емес бақылау орталығы қоғамдық бірлестігін құрып, қазіргі уақытта ұйым жұмысы белсенді жүргізілуде. Естеріңізге сала кетейік, ауылдық округ әкімдерін сайлау 25 шілдеде өтеді. 268 үміткер тіркелді. Олар 75 орынға таласуда. 81 мыңнан астам сайлаушы болашақ ауыл басшысы үшін дауыс бере алады. Сайлауға 164 сайлау комиссиясы қатысады. 15 аумақтық және 149 сайлау учаскесі. Мектеп қызметкерлері мен оқушылар түгелдей екпе алуы керек. Бұл білім министрлігінің жаңа оқу жылын дәстүрлі форматта бастау үшін қойылған басты талабы. Білім министрлігі президент Қасым-Жомарт Тоқаев студенттер мен оқушылардың осы жылғы оқуын дәстүрлі форматқа ауыстыруын қадағалауды тапсырғанын айтты. Осыған байланысты жоғарыдағылар оқу орындарына бір қатар ұсыныстар дайындады. Барлық мектептерде қызметкерлер мен білім алушылардың дене температурасын өлшеу, кабинеттердің ауасын дезинфекциялау жүргізіліп отыруы қажет. Білім беру ұйымдары қажетті құралдармен қамтамасыз етілуі тиіс. Сондай-ақ мектеп әкімшілігі оқушылардың дәліз бен асханада жиналуын болдырмау үшін үзіліс уақытын әртүрлі ұйымдастыруды қадағалауы қажет. Білім алушылар мен қызметкерлер арасында маска тағу режимін сақтауды қамтамасыз етуі керек. Айта кететін жағдай, басты санитарлық талаптардың бірі ол білім ордасының қызметкерлері мен оқушылардың түгелдей вакцинациялануы. Мектептер осы жылы да спорттық, мәдени шаралардың санын азайтуы керек. Мектеп формасын кию міндетті. Дидар Қалқатайқызы, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.